Егер сізді кит жұтып қойса не істейсіз? Негізі біз білеміз, Юнус пайғамбарды кит жұтып қойған кезде ол тек қана бір дұғаның арқасында ғана Аллаһтың қалауымен ғана аман қалған болатын. Бірақ егер дәл қазіргі уақытта кит жұтып қойса не болады? Негізі көк кит әлемдегі ең үлкен жануарлардың бірі. Оның тілінің өзі африкалық пілдің салмағымен бірдей болады. Ал аузына шамамен 400-500 адамға жуық адам сыйып кетеді екен. Бірақ жағаға жақын жерде жүзетін ұсақ киттер сізді жұтып қоятын болса, онда ең бірінші қауіп олардың тістерінде болады. Себебі киттің бір тісінің өзі 20 сантиметр болады. Ол дегеніміз аспаздың кәдімгі ет турайтын пышақтарымен бірдей. Дәл сондай 40-50 тісі болады. Бірақ егер тістеріне өтіп кеткеннің өзінде оның бір емес 4 асқазаны болады екен. Бірінші асқазанының ішінде тірі кальмарлар, спруттар жүреді. Егер оның ішінен аман есен өтем дегеннің өзінде тағы 3 асқазан болады. Былайша айтқан кезде негізі киттің ішіне түскен адам тірі шығу коэффициенті өте төмен. Сол үшін киттің ішіне түскен адамда шынымен бір ақ амал қалады. Ол дұға ету. Басқа амал өкінішке орай жоқ. Тағы осындай сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар, біз жауап беріп көреміз.